Бірінші қазан халықаралық қарттар күні. Айтулы күнге орай ауданда түрлі іс-шаралар өтеді. Қаладағы мейрамханалардың бірінде аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі ауданға еңбегі сіңген қарттарға мерекелік шара ұйымдастырылды. Мерекелік шараға Бөрлі ауданы әкімінің орынбасары Алтай Тоғжанов қатысты. Шараның мақсаты қарттардың қоғам және мемлекет алдындағы еңбегін құрметтеу, олардың өмір сапасын арттыруға назар аудару, әрі қамқор болу. На сегодняшнюю встречу пригласили мы вот в этот наш красивый ресторан. Бүгінгі шараға кезінде түрлі салада еңбек еткен қазір зейнет жасындағы қарттар шақырылды. Олардың қатарында көппалалы аналар да бар. Қариялардың ішінде жалғызбасты жандар да бар. Құрмет жыл сайын көрсетіледі. Елдің ынтымағы мен бірлігін сақтап, еңбек еткен бала тәрбиелеген қариялардың рөлі үлкен. Мерекелік дастархан басында аға буын өкілдері кейінгі ұрпаққа өсиетті ақыл кеңестерін берді. Елдегі татулық пен тұрақтылықтың сақталуын, күннің жарқын болуын тіледі. Бүгінгі қариялар күніне шара өтіп жатыр. Бүкіл аудан әлемінен жаңа ауданнан келіп жатыр. Ақсайдан барымыз. Мынау бүгінгі құтты болсын қариялар күні. Қарттардың дендері сау болып, еліміз тыныш болып, әлемде тыныштық болсын. Болашақ жастардікі, жастар аман болсын. Мынау енді мемлекеттік қызмет абыройлы міндет дейді. Осыны ұйымдастырып жатқан аудандық әкімшілікке, қалалық әкімшілікке рахметімді айтқым келеді. Енді біз осы ауданда еңбек етіп, осыдан пенсияға шығып, қазір енді ардагер болып отырмыз. Көп-көп рахмет. Бәріне де денсаулық тілеймін. Еліміз тыныш болып. Қариясы бар ел, қазынасы бар ел, жастық күш жігерін елінің ертеңіне арнап еңбек еткен қарттар өздері әңгіме дүкен құрды. Аудан өнерпаздары да үлестерін қосып, күмбірлеген күй төгіп, әннен шашу шашты. Жайнагүл Жеңісқызы, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы.